Енді бір аптадан кейін елорданың арқаға көшкеніне 20 жыл толады. Қала қазір мерейтойға дайындық көруде. Мысалы, тұңғыш президент елбасы кітапханасында Астана қаласының 20 жылдығына арналған көрме ашылды. Мұнда мұрағаттағы құнды құжаттардың түпнұсқасын көпшілік назарына президент архиві ұсынды. Келушілер бас шаһардың құрылысы, тарихи шешім қабылдаған сәт, басын сандардың ашылуы және президенттің салтанатты жиындағы сөйлеген сөздерінің нұсқасын көре алады. 1997 жылдың 10-шы желтоқсаны. Дәл осы залда елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен бірлескен жиын өтті. Ұйымдастырушылар дәл сол тарихи күнді біздің көз алдымызға алып келгендей, тіпті сол күні жиынға қатысқан адамдардың тізімі де осында көрсетілген. Ал дәл мына орындықта елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі отырған. Дәл осы үстелде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Астана қаласының атауын өзгерту туралы жарлыққа қол қойды. Көрменің Астанадағы мемлекет басшысының алғашқы резиденциясында орналасуының мәні зор. Дәл осы жерде елорда құрылысының бас жоспары қабылданды. Елбасының Еуразия жүрегінде атты кітабы да осында жазылды. Мұнда мемлекет басшысының қол жазбаларының барлығы дерлік сақтаулы тұр. Осы көрмеге келген келушілеріміз кәдімгідей енді әр кездегі болған сол сөздерді дәлелдейтін біздің елбасымыздың және Кисе Куракава, Жапон премьер-министр Мырзаның сондай бір-біріне жолдаған хаттарын көре аламыз. Бұл жерде енді кәдімгідей елбасының өзі қолы қойылған және де Кисе Куракава Мырза кезінде сондай жеңімпаз атанғанын өз қолымен жазған Нұрсұлтан Әбішұлы. Көрме ұйымдастырушылар Астананың тарихынан сыр шертетін құнды жәдігерлер мен тарихи суреттерді ұсынып отыр. Мұнда жоғарғы кеңестің қаулысынан бастап елбасының өз қолымен түзету енгізген жазбалары бар. Менің есімде қалғаны бірінші құрылыс компаниялары Алматыдан, Қарағандыдан келіп жаңадан фундаменттерді салып, құрылысты бастап жатқан кезде Астана шынында да үлкен локомотив болды. Ал біздің Астанамызда кезінде мынандай жоба болған. Астананың гүлденуі, Қазақстанның гүлденуі деген. Сол жоба іске асты. Гүлденген Астана, гүлденген Қазақстанға алып келді. Мұндағы әрбір экспонат Астана тарихынан сыр шертеді. Көрменің бір бөлігі экспо кезінде елбасына шетелдік меймандар тарту еткен сый сияпаттарға арналған. Қала тұрғындары мен қонақтары оларды 12 тамызға дейін тамашалай алады. Әсел Тұмашқызы, Ербол Дайыров, Хабар 24, Астана.